Şimdi 114 boğan. Bugün 115. Tuş nege üstüne jatırmın? Ay barız nege aşılısın? Bir hafta boldı. Boyum әлі өспей тұр. Ал сен бойың өсу үшін не істеп жүрсің? Белтемірге тартылып жүрмін. Дұрыс, спортпен шұғылдану керек. Сонда яғы бойын өсу үшін А дәрумені бар тағамдарды көп жеу керек. Жарайды, дәрумен туралы кейін айтып бересің. Бүгін қандай тақырып өтеміз? A, B, C. Ағылшын алфавитін өтеміз бе? Жоқ, бұл дәрумендер. Маған қызық болып тұр, кеттік зертханаға. Дәрумендер ағзамыздағы құрылышылар, қорғаушылар және бізге қызмет көрсетушілер. Олар бізге энергия береді. Жаралардың тез жазуына көмектеседі, деп жазылып тұр. Өткенде футбол ойнап жүріп, аяғымды жырып алғам. Сол екі ақ күнде жазылып кетті. Демек, мен ағзамды дәрумен көп пе? Ол да мүмкін. Қазір анықтамалығымды қарайын. Әр дәруменнің атқаратын қызметі ерекше. Мысалы, ауырмау үшін, денсаулықты жақсарту үшін, сіз дәруменін қабылдау керек. Айзере абысы деп шатасып кеттім ғой. Олай болса, жәрдем ағайдан сұрайық. Біздің ағзамызға бар болғаны 13 дәрумен керек. Олар көбіне тағамдардың құрамында болады. Мысалы, қайнатылған жұмыртқада А, Б2, Б5, Б6, Б12, Д, Е және К дәрумені болады екен. Таңғы асқа жұмыртқа жеу арқылы ағзаның мықты болуына көмектесе аласыңдар. Сондай-ақ, сүт өнімдері, сәбіз, ет, қырыққабат, бауырға қажет А дәруменін толықтырады. Ал картоп, банан, балық, ірімжік Б дәруменіне бай. Жүзім, апельсин, лимон және қызанақта С дәрумендері бар. Алайда мұның барлығын бірден жеу мүмкін емес. Сол үшін ғалымдар арнайы дәрумендер қоспасын ойлап тапқан. Есіңде болсын, дәрумендерді тек дәрігердің кеңесімен және ата-аналарының бақылауымен ішу керек. Енді түсіндім. Сонда бой өсу үшін қандай дәрумен қажет? Бойың өсу үшін сәбіз, қарбыз, сүт өнімдер пайдалы. Олар А дәруменіне бай. Бұл тағамдар бойды өсіріп қана қоймай, көздің көруін де жақсартады. Ал үнемі көңілді жүру үшін не істейміз? Б дәрумендері көмекке келеді. Неге нәжеде Б дәрумендері көп? Б дәрумені 6 ағайынды деп елестет. Б1, Б2, Б5, Б6, Б7, Б9, Б12. Олар біздің сұлу болуымызға, көңілді жүруімізге көмектеседі. Және мұйдың жұмысын жақсартады. Бізге күш қуат береді. Мәссаған, маған бұл да керек. Бұл қандай тағамдарда болады? Балықта, етте. Ірімшік пен жұмыртқаның сарысында қызылша, жаңғақ, қызанақта болады. Айбары, сен нағыз қаһарман болғың келе ме? Әрине. Онда сыдарумені саған көмекке келеді. Ол апельсин мен лимонның құрамында болады. Бұл жемістердің барлығы атамның бақшасында да бар ғой. Сүт пен айран, тіпті апамның өз қолынан жасаған ірімшігі де бар. Я, ауылды барлығы бар. Әрі пайдалы, ешқандай қоспасыз, таза өнімдер. Сәбіз, қызылша, алма, лимон тағы да не бар еді? Барлығын жеп, асқазаның ауырмай ма? Саған ең тиімді жолын айтайын. Ол шырын жасап ішу. Табылған ақыл. Ол үшін бізге алма, апельсин, банан және су керек. Барлығын блендерге салып, шырын жасап ішейік. Достар, шырын жасағанда абай болыңдар. Аналарыңмен бірге жасаңдар. Кішкене алма саламыз. Апельсиннен қосайық. Және банан. Енді кішкене су құяйық. Енді қосшы блендерді. Ал енді қосайық. Дайын болған сияқты. Бұл шырынның құрамы дәрумендерге бай. Қане дәм көрейін.
Қандай дәмді? Енді үнемі пайдалы тамақтанып, спортпен айналыссаң, тез өсесің. Олай болса мен бел темірге тартылуға кеттім. Келесі кездескенше. Сау!